Бұл Хромтау тас жолының бойында орналасқан батыс жер кемпингі. Қазір мұнда 30 шақты транзиттік көлік тоқтап тұр. Жүргізушілердің дені шетел азаматы, олардың шекара салмай отырғанына бірнеше сағат болған. Дизель отынын сатпай жатыр дейді олар. Себебін түсіндірмеген. Бұл Ташкент қатынаймын, үйге ортып. 5-6 сағат болды тұрғанымызға, солярка бермей жатыр. Себебін де түсіндірмейді. Үйімізге бүгін қайта алмайтын сияқтымыз. КамАЗ жүргізушісі остан 2 апта бұрын дәл осы жерден отынды литріне 230 теңгеге сатып алған. Қазір мұнай өнімінің бағасы өзбекстандық азамат үшін 350 теңге, оның өзін талонмен ғана беріп жатыр дейді Аллахберді Салиев. Лимит. Харбитті заправке 50 литрден салар кепелеп. Мен қазір Санкт-Петербурдан Ташкентке бағыталдым. Туған елме қайтып барамын. Жолға 3 күндей уақыт кетеді. Қажетті жанармай мөлшері кем дегенде 1 тонна. Осымен екінші жанармай құю бекетіне келді. Қазір сатпаймыз деді. Кемпинг қызметкерлері шетел азаматтар үшін уақытша бензин сатылмайтынын айтады. Сол мәселе туралы қазір мен собрание жасайын деп отырмын. Сосын одан кейін белгілі болады. Қазір жиналасыздар да? Ешкіне айта алмайым. Қазір жиналас болады сол жөнінде. Бізде талонға қойдық, қазіргі таңда бізде чиста, по обязательствам выполнение. Қазақстандықтар үшін ба тек қанағы талонмен? Бұрыннан алған талонмен алды ғой адамдар. Қазақстандықтар, тек солар заправка жасалатыр. Өткен бізден... Сонда дизель жоқ пока. Министрлік бекіткен ережеге сай, дизель отынның бағасы санат бойынша сатылмақ. Мәселен, қазақстандықтар үшін лимит күніне 100 литр, ал литрінің бағасы 230 бен 260 теңге аралығында. Қазақстан Республикасында көлік құралдарын тіркеу туралы куәлікті көрсеткен кезде жүк, арнайы мамандандырылған автомобильдер мен автобустар үшін бекітілген лимит 300 литр үшін тәулігіне, өңіріне қарай литріне 230-260 теңге бағамен сатылмақ. АИ-80 маркалы бензин 89 теңге, Қостанай мен солтүстік Қазақстан облыстарында АИ-92 мен 93-ші маркалы бензиннің бағасы литріне 187 теңге. Қазақстанның басқа облыстарында литрі 182 теңге. Дизель отының бағасы литріне 450 теңгені құрайды. Жанар Датқызы, Юрий Шаповалов, Тәулік.